Сен бұларды сол уақытқа дейін еркіндік бер, мерзім бер, ей Мұхаммед. Бұл дүние бітеді. Бұл дүние біткеннен кейін мәңгі ақырет келеді. Мәңгі, ей Мұхаммед, мәңгі. Білесің ба не бар олар үшін? Ол жақта. Инна ладайна анкалан ва жахима. Біздің қасымызда ауыр кісендер бар дейді. Тозақтың жаңағы бөлімшелерін айтып жатыр. Тозақпен байланысты азаптың түрлерін, азаптың құралдарын айтып жатыр. Біздің қасымызда ауыр кісендер бар. Қазір еркін жүре берсін, ертең кісенге байлаймыз дейді. Қараңызшы. Ва жахима, және жалындаған тозақ бар қасымызда. Сол уақытқа дейін күле тұрсын, ойнай тұрсын. Ей Мұхаммед, сондай-ақ ол жақта бір тағам бар дейді. Тағам, тозақтық тағам, тозақтық ауқат. Зәғуссотин дейді. Өңешке қадалып қалатын дейді. Мәжбүрлеп тұрып жұтқызамыз да, өңешіне қадалады дейді. Өңештен қадалғанда не бері шықпайды, не әрі кетпейді. Сөйтіп тұншықтырумен болады дейді. Тұншықтыратын тағам бар біздің қасымызда, ей Мұхаммед. Осы нәрсеге бара жатыр олар, егер тәубаларына келмесе. Мысалы, жәннатта туба деген ағаш бар. Өте ірі үлкен ағаш. Қанша жәннат бар болса, бір жәннат жоқ, оның бұтағы, бір бұтағы сол жаққа жетпеген. Жәннаттықтарға арналған ағаш. Сол секілді тозақта да бір ағаш бар. Қараңыздар. Шажарата заққум деген. Инна шажарата заққум. Расында заққум деген ағаш бар, ей Мұхаммед. Таамул асим. Күнәқардың тамағы. Қараңыздар. Күнәқардың тағамы болады дейді ол. Кәл-мухли, қазанның түбінде еріген майдай, яғли, қайнайды дейді, фил-бутун, қарындарының ішінде. Ол қайнаған кезде, біз дүниеде білеміз, май қайнаған кезде майдың қайнағаны білінбейді ғой. Қазанда ыстық отта. Бірақ судың қайнағаны білінеді. Соқтан Алла Тағала айтады, кағолил хамим. Ол олардың асқазандарында ішінде қайнаған кезде сақырлаған су қайнап атқандай қайнайды дейді. Бұның бәрі ақиқат. Аллах Тағала тек айтады, сенеді ма, сенбей ма, өздері білсін. Бірақ ол орындалады. Қараңыздар. Иннаха шажарату тахруджу фи аслил жахим. Ол ағаш дейді, анау жаханнамның түбінен шығып өскен ағаш дейді. Жаханнамның бүкіл бөлігіне ауқат тарататын ағаш. Өзін ойлаңыз. Соны жегеннен кейін, Сумма жаңағы хузу, ұстаңдар оны, деп айтады екен Алла Тағала. Фаатилуху, сүйретіңдер оны. Ұстаңдар да сүйретіңдер етпетінен. Қадір жоқ деген мәселені білдіреді да, сүйрету деген. Сүйретіңдер. Қай жерге? Иля саваил жахим. Тозақтың ортасына апарып тастаңдар. Алла Тағала бұйрығы, сол күнгі нәрседен хабар беріп жатыр да бізге. Нақты болатын, нақты сөйленетін нәрселер, нақты істелетін нәрселер. Сумма суббу, сосын құйыңдар фауқа раъсихи, басының үстіне. Сосын басының үстіне құйыңдар. Мен азабил хамим дейді. Сақырлаған судың азабынан құйыңдар. Сақырлаған су азабы деген сөз. Сақырлаған су, судың өзі азап. Тозақтың өзі, ішіндегі нәрсенің бәрі азап деп аталады. Бір нәрсе тисе азап, азаптан басқа нәрсе көрсетпейді ол. Сосын ең ауыр жағдайын қараңыздар, шығады. Зуқ деп айтады екен да. Дәмін тат мынаның. Енді қараңыздар, қалай Алла Тағала қазір сөгеді. Иннака антал азизул карим. Сен емес пе едің осы дүниеде? Сен емес пе едің сол дүниеде?
ең күшті, ең құрметті болған. Ең күшті, ең құрметті. Дәмін тат мынаның деп айтады. Міне, дүниедегі мансаптар немен аяқталуы мүмкін? Дүниедегі атақтар, алдамшы атақтар. Не осындай нәрсе, жаңағы тағамның бір түрі тозақтың ішінде. Осы ағаш туралы хабар айтылған кезде мүшриктердің бәрі күлген екен. Мына Мұхаммед не айтады, саллаллаху алейхи вассалам? Тозақта ағаш деген, оттың ішінде ағаш болушы ма еді, ағаш деген жанып кетпеуші ме еді деп күлген, мазақ қылған. Сонда Алла тағала аят түсіреді. Инна жаалнака фитнатан лиззалимин. Ана Алла тағаланың сөзіне әділетсіздік танытқандарға біз бұл ағашты айту хабарымыз арқылы сынадық дейді бұларды. Не айтар екен деп. Сонда біреу сенді де қорықты, өздеріңіз секілді, ал біреу күлді. Көрсі. Толғуха кааннаху руусу шаятин дейді Алла тағала. Біздің ақылымыз жетпесе де Алла тағала сөйлейді, айтады ол мәселені. Оның жемістерінің өзі шайтандардың бастары секілді дейді. Қорқыныш, үркіту. Мүмин үркейді. Мүмин әуелгі аятқа сенгеннен кейін келесі аят келсе оған сенеді. Үшінші аят келсе оған сенеді. Сонымен үркуді үйренеді Алла тағаладан. Сескенуді үйренеді. Олар болса бірінші аятты қабылдамағандықтан екіншісіне де күледі, үшіншісіне күледі, одан кейінгі күле түседі. Сөйтіп жүрек деген нәрсе нахтиму аля қулубихим болады. Жүректерін мөрледік. Ешқашан аят әсер етпейді енді оларға. Қанша естісе де. Өйткені соны сұрап алды өз қылықтарымен Раббыларынан. Міне Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам, сен оларды маған қалдыр. Әлгі ақиқатты өтірікке санаушыларды, әлгі сән салтанат иелерін, рахат пен шаттықтың иелерін, сен оларға азғантай еркіндік бере тұр, ей Мұхаммед. Сөзсіз біздің қасымызда ауыр кісендер және жахим, от азабы бар. Сондай-ақ өңештеріне қадалып тұншықтыратын тағам бар. Сондай-ақ біздің қасымызда өте қинайтын азап бар, ей Мұхаммед. Бұның барлығы мынау күні болады дейді Алла тағала. Қай күні? Яума таржуфул арду вал жибалу. Таулар, жер мен таулар қатты сілкінген күні. Жер мен таулар қатты сілкінген күні. Сондай-ақ ваканатил жибалу касибан махила. Сондай-ақ жаңағы сілкіністің, ана таудың, жердің астындағы түбі бар. Ол түбі жердің бетіндегі түбінен ұзын. Әрдайым біз ана қазықты жерге қаққан кезде жердің астына кететін көлемі көбірек болу керек. Әйтпесе қазық орнықпайды. Сонда Құранда тауларда вал жибала аутада деп түсіндірген. Қазықтар қылдық деп. Ананың түбі жермен бірге сілкін кезде үстіндегі тау қазіргі тас. Қараңыздар, сусымалы құмға айналып кетеді дейді. Құм. Өте ұнтақ. Сырғымалы құмға айналып кеткен күні, ей Мұхаммед. Бұл аят мүминдерге әсер етеді. Я Алла, кешіре көр, сақтай көр деген нәрсемен қабылданады. Сен хақ кешіре көр бізді. Немесе жаңағы Али Имран сүресінде айтқандай, Раббана иннана аманна, Раббымыз біз иман келтірдік. Фағфир лана зунубана. Күнәмізді кешіре көр, уақина азабан нар. Және сол от азабынан сақтай көр бізді.